Алматы облысы бойынша жұмыспен қамтудың жол картасын іске асыруға 109,2 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде 22,8 мың жұмыс орны құрылады. Облыстың барлық аудан қалаларында 20 мобильді рекорд пункттер құрылып, елді мекендерді аралап, жұмыссыз азаматтармен кездесті. Жетісулық 24,100-ден астам жұмыссыз азаматтың тізімі жасалды. Қазіргі уақытта 937 жоба бойынша 12802 жұмыс орны құрылды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасын іске асыру нәтижесінде 10,000 орыннан асатын 7 мектеп, 5 дәрігерлік амбулатория салынады. 34 мектеп күрделі жөндеуден өтеді. 53 елді мекенде сумен жабдықтау сапасы жақсарады. 220 елді мекенде 500 шақырым жол жөнделеді. Жұмыспен қамту жол картасы еліміздегі жұмыссыздықты азайтып, халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған нақты қадам.